Ассалаумағалейкум, достар! Достар, сендерге көп-көп рахмет, өйткені сендер 100 подписчикке жеткізіп, мә, көп-көп рахмет. Йо, 100 подписчикке кайф болды негізі, жақсы болды, 100 подписчикке жетіп алдым. Рахмет сендерге көп-көп. Осылайынан бірге 1000 подписчикке, 10 000 подписчикке көп жетіп, үлкен подписчикке жетіп, дами берейік. Ал біз видеоға кеттік. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Мастер Мирас. Қалайсыңдар, достар? Бүгін бізде бірінші влог. Мен артымда не тұр дейсіңдер ғой? Біздің мектеп, достар. Бүгін мен сендерге өзімнің мектебімді толық көрсетемін. Мен толық демей ақ қояйын, сыртын ғана көрсетемін, өйткені ішіне кіре алмайсың. Біріншіден, ішін жауып қойған, екіншіден, кіруге болмайды. Достар, міне, арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып кеттіңдер. Міне, влог көптен күткен демей ақ қояйыншы. Мынаны қараңдар, мынау бізде щеголдардың мектебі де. Ойнап айтамын, ойнап айтамын. Бұл кімдердің мектебі? Бір, екі, үш, төрт бастауыш мектептің мектебі. Мынау біздің мектеп. Мен қазір осы мектепте оқимын, бұрында мынада оқығам. Өзімді щегол демей ақ қояйын де, ойнап айтамын, ойнап айтамын. Ал енді болды, по идее, осы менің мектебім. Арна тіркеліп, лайктарыңды басып кеттіңдер. Тағы влог қаласаңдар, комментарийға жазып кетіңдер, влог күтемін деп. И 15 лайк жинап тастасаңдар, әшейін влог жасап тастаймын. Яғни енді келесіде өз үйімнің, үйіме обзор жасаймын деп. Обзор деген біртүрлі көрінеді екен, естіледі екен. Арна тіркеліп, лайктарыңды басып кетіңдер деп үшінші рет айтып жатырмын или төрт па. Все, достар, сендермен бірге болған мен, Мастер Мирас. Давайте.